Bugün Елорданың сол жағалауында дәмхана өртенді. Көп қабатты үйдің астында орналасқан асханаға қатысты тұрғындар мұндағы газ жүйесіне шағымданып, бұған дейін де дабыл қаққанбыз, бірақ елеген ешкім болмады дейді. Сонымен өрттің шығуына не себеп болды? Зардап шеккендер бар ма? Тілші айтады. Бұл қою түтінге оранған тұрғын үйдің бірінші қабатында тамақтанатын орын бар. Өрт сол дәмхананың ас үйінен шыққан. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Мекеме сағат 11-ден бастап жұмыс істейді. Ал жұмысшылары сағат 10-да келген. Көйдегі жүргізілген іс-шара бойынша өрттің шығу себебі ол алдын ала болжам бойынша жаңағы ас дайындайтын пештің түтін шығару құбырына май жиналған солар жағына бастаған ең бірінші. Ал нақты жаңағы өрт шыққан себепті анықтау үшін жаңағы біздің өзіміздің сараптама жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Солар нақты қай жерден өрт шыққан, неден өрт шыққан нүкте қоятын сол мекеме. Тұрғындар бұрын дәмхана жұмысына арыздағандарын айтып отыр. Себебі осыған дейін бұл тамақтанатын орында ас үйге арналған түтін шығатын құбырдың болмағанын жеткізді. Тұрғындар шағымданған соң ғана барып, өздеріне жеке құбыр орнатқан көрінеді. Сонымен қатар дәмхана сыртындағы газ баллонды алып тастасын деп те талай шағым айттық дейді. Осында үйде газгольдер тұр. И астында мынандай үлкен кухня дейміз, кафе не дейміз. Не білеміз бәрі газбен пайдаланатын. Қаншама қалада өрт болып жатыр. Соның жағдайын бәрін бұларды тексерген жоқ па? Неге осындай жағдайға бізді ұшырды? Уже жазған, жазып жатқан активистеріміз бар. Жазып жатыр, ештеңеге ешкім қарамайды. Басталғаннан кейін 10-15 минуттан кейін пожарлар келді. Ал қазір үйге де бара жатқан сияқты. Біздің магазин тоже кішкене жануда қазір. Және де тура жанында сол өрт болып жатқан жерде пропан газ орналасқан, яғни жарылған жағдайда қазір өте қиын болады. Төтенше жағдай басқармасы мамандарының айтуынша, мұндай мекемелер мораторий жарияланғандықтан тексерулерден босатылған. Өрттің нақты себебі енді анықталады. Дегенмен газ баллоны мекеме ішінде емес, сыртында орналасқанын растады. Ал бұл заңға қайшы емес деп отыр. Естеріңізге салайық, Елордада бұған дейін де дәмхана қызыл жалынға оранып, адам шығыны болған еді. Қаламқас Нысанбай, Нұрлан Өтеген, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.